Евразиялық экономикалық одақ елдері айналымға осыдан 238 жыл бұрын енгізілген доллардан толық бас тарталама. Өзара алыс-беріс, барыс-келісті басы бүтін рубльге байлап қою қаншалықты қисынды. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Студияда Нуриддин Бидосов. Сонымен, Қазақстан доллар емес рубльді таңдады. Мәжіліске Евразиялық экономикалық одақ туралы хаттаманы ратификациялау жөнінде заң жобасы түсті. Еліміз енді Беларусь пен Ресей елімен есепті тек рубльмен жүргізбек. Мұндай шешім қос мемлекетті шарпыған санкцияны айналып өтудің амалы көрінеді. Ал экономистер бұл оқшауланған елдің валютасын төрге шығарумен тең деген пікірде. Евразиялық экономикалық одақ жүйесіндегі бұл өзгеріс кімге тиімді? Ұтылатын тұсымыз қайсы? Нұрлан Асқар сарапшылар пікірін таразға тартты. Биыл интеграциялық одаққа 10 жыл. Бұл аралықта ішкі сауда 60%-ға өсті. Жалпы ішкі өнім көлемі 2,4 триллион теңге. Әу баста үш ел ұйымды бейсаяси һәм экономикалық тұрғыда құрған. Былайша санкциялар жоқ кез. Қазір одақ шеңберіне орнатылған тәртіпті орындау мәселесі қиындап тұр. Өйткені қос мүше ел 2 жылдан бері санкция құрсауында. Тіпті Ресей, Беларусь әлемдік төлемдерді хабарлау жүйесінен өшірілген. Салдарынан одақтағы ортақ түсінде Ресей бізге тек рубль я теңгемен ғана өткізе аламыз деген талап қойып отыр. Қазір бұл бір-біріне ыңғайланудан алдын жаңағы шетелдегі санкцияларды айналып өтетін жол. Басқа жолымыз жоқ. Егер де біз жоқ тыраштанып доллар өткіземіз десек, бізді де ертең санкцияға өткізіп қою мүмкін. Ал енді Ресейдің қашан санкцияға шығатынын оны ешкім білмейді. Бұл біткен күннің өзінде де бұл санкция 3-4 жыл әлі жұмыс істеуі мүмкін. Кедендік баждан түсетін соманы аударуға қатысты өзгеріс ай бұрын мәжіліске түсті. Құжатта есептесу тек рубльмен делінген. Қазір мәжілістің қаржы және бюджет комитеті қорытынды әзірлеуге дайын, бірақ экономист Бауыржан Ысқақ өзгеріс енбей жатып, жеті рет өлшеудің қамына кіріскен жөн дейді. Себебі рубльмен есеп айырысудың арты санкцияға іліндіруі бек мүмкін екен. Тек қана рубльмен есеп айырысудың қаншалықты бізге пайдасы бар? Ол болашақта бізге сол тауарлармен бірге инфляцияның да туындауын алып келуі мүмкін. Экономикада бір басым валютаның болуы, ол болашақта, яғни оның экономикадағы барлық процестердің барлығы солымен жүзеге асатын болса, ол келесі этапы оның осы бір ортақ валютаның да қалыптасуының негізі болып кетуі мүмкін. Қазір Қазақстан тұтынатын 30% азық түлік Ресейден келеді. Бұған түрлі дәрі-дәрмек импортын қосыңыз. Сондықтан рубльмен есептесу одаққа ортақ мүдде көрінеді. Ал өзгерістен ұтылатын ештеңе жоқ дейді сарапшы Расул Рысманбетов. Экономистің пікірінше өзгеріс рубльді күнертең одақтың ортақ валютасына айналдырмайды. Сейчас значительная часть импорта, разрешенного импорта, заходит в Казахстан и идет, допустим, на территорию Российской Федерации. Разрешенный, не санкционный. И здесь, конечно, так как это большая нагрузка на наши таможенные органы, большая нагрузка на наши логистические пути. Я думаю, потихонечку надо будет уже в этом году, да, поднимать вопрос о том, что, наверное, наша доля в таможенных платежах в ЕАЭС должна быть больше. Экономист одақ елдерінен әкелінетін тауардың 50% Қазақстан арқылы өтсе, онда үлес мөлшерде соған сай болу тиіс дейді. Баланс сақталуға жет екен. Мәселен, қазір одақтағы кедендік баждан түсетін қазақстандық үлес 7%-ға да жетпейді. Арменияда 1,3% шамасында, Беларусьте 5%-дық мөлшер, көрші Қырғызда 1,9%, ал Ресейдің үлесі 85% еңсерген. Рубльмен есептесуді құп көрсетіп, Қазақстан сауда бөлінісін қараша айында қайта қарамақ. Мұны сауда және интеграция министрі апта бұрын мәлімдеген. Айта кетейік, Ресейде қазір 2000-ға жуық банк бар, оның 45-і санкция шырмауында. Салдарынан қазір көрші ел долларсыздандыру ісіне ден қойған. Нұрлан Асқар, Михаил Казначеев, Атамекен бизнес, Астана. Қазақстан экономикасына алғаш рет құны 20 миллиард доллар тұратын инвестициялар пакеті кіреді. Сәрсенбі күні мәжіліс Катар мен Қазақстан арасындағы ұзақ мерзімді келісімді ратификациялады. Енді шетелдік инвесторлар елдің телекоммуникациясынан бастап энергетика, газ, қаржы саласын қамтитын ауқымды 9 жобаны жүзеге асырады. Тоқаев былтырғы жолдауында банк секторындағы бәсекелестікті арттыру үшін нарыққа сенімді 3 шетелдік банк кіреді деген. Солардың бірі Береке банк акцияларын толықтай сатып алайын деп отырған осы катарлық Леша банк. Ұлттық экономика министрі катарлықтар шығынды қажет ететін салаға қыруар қаржы құйғалы отыр дейді. Нарықтағы шарттарға қарап өздерін көрсетеді ғой, өздерінің тарифтерін қояды. Енді басында клиенттер тарту үшін мен ойлаймын олар
біраз жеңілдіктерге бару керек деп. Нұрлан Байбазаров, катарлықтар Қазақстанға келсе, телекоммуникация саласында да тың өзгерістер болатын айтты. Өйткені Power International Holding компаниясы Қазақ Телекомның Mobile Telecom сервисін сатып алады. Нәтижесінде елімізде 5 жиғана емес, өзге де жиілік қосылады. В случае повышения тарифов со стороны одного из операторов, туда будут заходить в том числе другие операторы. Как раз для этого продажа одного из операторов и осуществлялась для того, чтобы создать большую конкуренцию на данном рынке. Соңғы 3 жылда Қазақстанға тартылған шетелдік тікелей инвестициялар 50%-ға өскен. Жыл сайын елімізге 20 миллиард доллардан астам қаржы құйылады екен. Пандемия кезінде бұл көрсеткіш біраз бәсеңдегенімен 2022-2023 жылдары көлемі 41,3 миллиард долларға жетті. Сәйкесінше әлемде инвесторларға талас күшейіп келеді. Қисынсыздау, бірақ Қазақстанға қаржы тарту қиындап барады. Бұған не себеп? Инвесторлардың талабы қандай? Қазақстан 2022 жылы шетелден 28,2 миллиард доллар тікелей инвестиция тартты. 23 жылы көрсеткіш 17%-ға төмендеп 23,4 миллиард доллар болды. Ал жыл басынан бері тек 5,7 миллиард доллар қаржы қойылды. Бұл былтырға қарағанда 28%-ға аз. Әсіресе тау-кен өңдеу өнеркәсібіне инвесторларды ұстап қала алмай отырмыз. Инвестиция көлемі 45%-ға бірақ қысқарған. Бұл тақырыпта талай жиында өтті. Білгірлер өз ұсыныстарын ортаға да салды, дейді сенаторлар. Алайда ондағы инвестиция тартымдық тарттыратын біраз ұсыныстар бүгінде орындалмауда. Өкінішке орай талдау нәтижелері бүгінде ұсынып отырған инвестициялық жобаларға берілетін салықтық преференциялардың сомасының мәлімделген инвестициялық жобалар сомасының кейде тең болып, немесе одан да көп болып жатқан жобалардың бар екенін көрсетіп отыр. Ал инвесторларды Қазақстанға шақырып жүрген сыртқы істер министрлігінің өкілдері ұсынылатын жеңілдік көп дейді. Мысалы, 10 жылға дейін салықтан босатылады. Өзінің шикізаты мен құрылғысын әкелсе, кедендік алым алынбайды. Десе де, күрмеу шешілмей келе жатқан мәселе де жоқ емес. Бізге инвесторлар не мәселені көтереді? Біріншіден, бұл инфрақұрылымның жетіспеушілігі. Бұл сол инфрақұрылымға баға, мысалы, электр бағасы, су, алып келетін суға бағасы, алып келетін газға бағасы, инфрақұрылымның бағасы жоғары болса, онда оның шығарған продукциясы да бәсекеге қабілетті болмай шығады. Бағасы қымбат болған екен, оны ешкім алмайды. Міне, сондықтан да бұл мәселені де біз қазір көтеріп жатырмыз, бірақ бұл өте қиын мәселе, оны үкіметпен бірлесіп жұмыс жасауымыз керек. Көбіне инвесторлар оңтүстік өңірге барудан бас тартады, соның ішінде Тараздан аяқ тартады, онда да инфрақұрылым мәселесі. Ал өзге 20 өңірде жалпы құны 33 триллион теңге болатын 707 жоба жүзеге асып жатыр. Бұл ведомство мәліметі. Жалпы дүние жүзін қарайтын болсақ, инвестициялар ағымы дамыған мемлекеттердің өзінде төмендеу бағытын көрсетіп отыр. Жалпы Қазақстанның жағдайын алып қарайтын болсақ, жағдай жақсы бізде. Мысалы, биыл инвест контрактқа қол қойсақ, бұл шамамен орташа 2-3 жылда нақты өнім шығару деңгейіне келетін завод, фабрикалар. Президент жолдауында қаржы тарту кезінде дәл осы жерде және дәл қазір қағидатын ұстануды тапсырды. Яғни инвесторларды дер кезінде ұстап қалып, тез шешім қабылдау қажеттігін меңзеді. Әрі жобалар ұзақ мерзімді болғаны жөн. Тоқаев әкімдер мен министрлерге бұл іске білек сыбана кірісу керектігін айтудан жалыққан емес. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы. Сейсенбі күні заңсыз иемденген активтерді кері қайтару комитеті жұмыс нәтижелерін жариялады. Енді қайтарылған дүние мүліктің тізімі мен сүреті жарияланатын арнайы сайт іске қосылмақ. Яғни жуық арада кез келген адам 30 жыл бойы ұрланған қымбат сарайлар мен көліктердің, зергерлік бұйымдар мен бренд тауарлардың фотоларында көре алады. Әзірге түрлі жолмен қайтарылған құнды заттар е-қазына сайт арқылы саудаға салынып жатыр. Былтырдан бері қолға алынған жұмыс аясында қанша қаражат ел игілігіне жұмсалды. Президенттің бастамасымен ұрланған байлық өткен жылдан бері елге белсенді қайтарылып жатыр. Бұл жұмыстың құпиясы көп, ұрылардың аты аталып, түсі түстелмейді. Заңда жазылған талап сондай. Активтерді қайтару бойынша комитет арагіді қанша сома ел игілігіне жұмсалатыны туралы ақпарат беріп қояды. Көзбен көріп, қолмен ұстап көрмеген көптің көкірегін күмән кернеді. Содан болар бүгін алғаш рет активтерді қайтару комитетінің төрағасы мен түскен қаражатты басқаратын қос министрлік өкілі және комиссия мүшесі ел алдына шығып толық құрамда алғаш рет есеп берді. Жалпы соммасы 450 миллиард теңгеге жуық 40-тан астам келісім жасауды мақұлдады. Олар заң субъектілерімен арнаулы мемлекеттік қорға 300 миллиард теңгеден астам ақша аударуды көздейді.
оның 170 миллиард тенгеге жуығы бүгін күнге қоршотына түсті. Жалпы мемлекет қара тізімге ілінгендерге жасырған өз еркімен қайтаруға мүмкіндік беріп отыр. Тіпті оларды жауапкершілікке тартпайды. Ал әр теңге үшін саудаласқандармен әңгіме басқаша болады, деді биылғы жолдауында Тоқаев. Сүйіндіков президент айтқан жымқырғанын шығарғысы келмей отырғандардың кім екенін айталмады. Я и не уполномочен, не вправе комментировать. Меня все время спрашивают, но Назарбаевтың қасында жүрген өкілеттер тапсырдым, мәке, бірдемен тапсырған жоқ па деп. Шын айтам, өз көзіммен көрдім. Бір кісі, үлкен ақшаны 400 миллионнан астам доллардан қайтарды. Қолды болған заттардың ішінде тарихи жәдігерлер де бар. Бұл туралы активтерді қайтару бойынша комитет екі апта бұрын хабарлаған болатын. Алайда әлі күнге дейін бағалы заттың нақты бағасы анықталмаған. Ал қалған қайтарылған активтердің бәрі қаржы министрлігіне қарасты басқарушы компанияның еншісінде болады. Ұлттық экономика министрлігі сараптап, қаражатты белгілі бір жобаға бөлу бойынша шешім шығарғанға дейін бірде бір тиын берілмейді. Ал жұмсауға бөлінген ақша Алтайда жұмсалмаса арнайы шотқа кері қайтарылады. Гүлнәс Сайлауғызы, Ғайни Ділдәбек, Атамекен Бизнес. Ауыл өміріне бейжай қараған кәсіп иелерінің басына бұл түйірілмек. Қостанай облысына жұмыс сапарымен барған Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Мемлекет басшысы өңірдегі бірқатар өнеркәсіп және ауыл шаруашылығы кәсіп орнын аралап шықты. Облыс әкімінің айтуынша, биыл диқандар 5 миллион гектар алқапқа егін еккен. Элиталық тұқымның үлесі мен минералды тыңайтқыштардың көлемін ұлғайту, машина трактор паркін жаңарту арқылы егін шаруашылығының өнімділігін арттыруды жоспарлап отыр. Сондай-ақ бірқатар инвестициялық жобаны жүзеге асыру нәтижесінде 3 жылда терең өңделетін өнімдердің үлесін 70%-ға дейін ұлғайтпақшы. Бұл орайда Тоқаев жер пайдаланушыларға қатаң ескерту жасады. Қай елді мекеннің нанын жеп пайда тапса, сол ауылдың дамуына үлес қосуды міндеттеді. Те, кто появляется на своих землях 2-3 раза в год, собирает доход и живут в лучшем случае где-то в Алма-Ате или, возможно, и за рубежом. Нам такие, конечно, землепользователи не нужны, я четко сказал. И наплевательски относиться к жизни сельчан, так дело не пойдет. Это мы уже четко понимаем и будем действовать именно в этом направлении. Астанада Есіл жағасында да жемқорлық ескерткіші пайда болды. Қаржылық мониторинг агенттігі әйгілі водная феерия су бұрқағына жұмсалған 1 миллиард теңгенің ысырап болғанын растады. Шеңбер тәріздес фонтан сонау 2016 жылы Экспо көрмесі қарсаңында ашылған еді. Жарқ етіп жоқ болған шикі жобаға кім кінәлі? Ендігі тағдыры не болады? Тілшіміз Сымбат Серікқызы біліп келді. Бұл 7 жылдан бері не пайдаға аспай, не алынып тасталмай құр ескерткіш боп тұрған су бұрқақ. Ол 2016 жылы Астана күніне орай салынған еді. Алғашқыда түрлі шоулар ұйымдастырылып жұртты тәнті еткен есімізде. Бірақ астаналықтар оның қызығын бір жыл ғана көріп үлгерді. Енді бұл су бұрқақтың жобалық құжаттамасыз және мемлекеттік сараптамадан өтпей салынғаны анықталып отыр. Ешбір мемлекеттік сатып алу рәсімдері жүргізілмей, мердігер ұйыммен тікелей келісім жасалған көрінеді. Салынарда қолданылған материалдарда сапасыз болып шықты. Ал құрылысқа пәрмен берген Астананың мәдениет басқармасының бұрынғы басшысы Болат Мажағұлов, ол фонтан салу үшін 1 миллиард теңге мемлекет қаржысын ысырап қылды деген күдік бар. Күдікті Астана қаласының мәдениет басқармасының бұрынғы басшысы ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу аясында оның мүлкіне тыйым салынды, оның ішінде 3 коммерциялық нысан, 2 авто тұрақ орны және Астана қаласындағы премиум санаттағы пәтер. Аталған іс бойынша күдіктілердің мүлкіне жалпы сомасы 572 миллион теңгеден астам сомаға шектеу қойылды. Нысанды салуға бөлінген қаржыдан басқа оны қуат көзімен қамтитын кабельдері, жұмыс істеуіне қажетті материалдары да қолды болған. 2020 жылы әкімдік тексеру жүргізіп, қалпына келтіру үшін 460 миллион теңге қажет екенін анықтапты. 4 жылда бұл сома айтарлықтай өсуі мүмкін. Сондықтан оны 2025 жылдың соңына дейін бөлшектеуге, яғни түсіріп тастауға шешім қабылданған. Әкімдік бұған еш шығын кетпейді деп сендіріп отыр. Ал қала тұрғындарының ойы басқа. Сонша ақша жасалғаннан кейін обал ғой, оны алып тастаған қайтадан. Оданда қайта іске қосса, біраз пайдаға жарар еді деп ойлаймын. Демонтировать это недешево. Может быть, его можно реконструировать. Тоже вопрос, сколько это стоит. Соответственно, потом и принимать решение. Сносить это еще дополнительные деньги. Поэтому, я думаю, наверное, стоит сохранить.
Осылайша есіл ақша есілге ағып, бұл субұрқақта елдегі жемқорлық ескерткіштерінің қатарына енді. Саясаткер Әміржан Қосанов мемлекеттік сатып алу конкурстарында ашықтықты қамтамасыз етпей заң ешкімге тосқауыл бола алмайды деген ойда. Аудан облысқа барсамыз, осы конкурсты мына компания жеңеді ғой. Өйткені ол әкімге жақын, оның туысына, жолдасына жақын деп жұрт айтып отыр. Міне осыдан құтылмай, осы дәстүр үзілмей, біз жақсылыққа жете алмаймыз деп ойлаймын. Дос шарандары бар компанияларды, меніңше оны анықтайтын арнайы органдардың құқығы жетеді қазір. Құдайға шүкір, бәрі цифрда. Кезгелген адамның кіммен қандай арақатынасы бар екенін білуге болады. Сондай-ақ ол тендерлерді салалық сарапшылар мен тәуелсіз тұлғалардың қадағалауында заң тұрғысынан реттеу қажет дейді. Алмажағұловтың, яғни қалалық деңгейдегі шенеуніктің араға 8 жыл салып қамауға алынуы белгілі бір саяси тартыстың басы болуы мүмкін дейді саясаткер. Сымбат Серікқызы, Михаил Казначеев, Адамекен Бизнес. Жемқорлар жемсауына түсіп кетпей, пысықтардың қолымен шетел асып кетпей, мемлекеттік резервте әліде 150 миллиард доллар жатыр екен. Бұл туралы Тимур Сүлейменов айтты. Ал ол қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз етуге кепіл деген ұлттық банк төрағасы инвесторлар нарығымызға кіріп, кейін құйған қаржысын қайта шығаруға талпынған кездерді де еске алды. Қалталылар доллар, евро немесе басқа да тұрақты валютаны пайдалануға құмартқаны жасырын. Бұдан шығу үшін Қазақстан 2015 жылы теңгені қолдан құнсыздандырды. Содан бері бізде валюта бағамы еркін, деді төраға. Еркіндік жақсы әрине, тек теңгеміздегі нөлдердің көбейіп, тарихи тұлғалар бейнеленген ескі банкноттардың азайып бара жатқаны болмаса. Эфирде келесі кездескенше, аман сау болыңыздар!